Қызылорда облысында ірі жол көлік оқиғасы орын алды. Шымкент-Самара автожолы бойында КамАЗ жүк көлігі мен Toyota Camry жеңіл автокөлігі соқтығысқан. Нәтижесінде Toyota-ның жүргізушісі мен қасындағы 4 жолаушы оқиға орнында көз жұмды. Ең кішкентайы 3 жастағы бүлдіршін. Әзірге жол апатының нақты себебі белгісіз, бірақ алдын ала болжам бойынша жеңіл көліктің артқы дөңгелегінің желі шығып кетіп, қарсы бетте келе жатқан КамАЗ-дың астына кіріп кетуі мүмкін. Оқиға орнына Шиелі аудан төтеншілер бөлімінен 2 адам, 1 техника, Шиелі аудан ішкі істер бөлімінен 4 адам, 1 техника, сонымен бірге Қазақстан Республикасы төтеншілер министрлігі оңтүстік өңірлік жедел құтқару жасағы мекемесінен 3 адам, 1 техника атсалысты. Қазіргі күні тергеу амалдары жүргізілуде.